Аймақтағы Бұқтырма су қоймасында салынып жатқан көпірдің құрылыс жұмыстары аяқталуға жақын. Қосшығылауды байланыстыратын нысан құрылысы 2021 жылы басталған. Ол елімізде ғана емес, Орталық Азия бойынша ірі нысанның бірі болмақ. Тұрғындар асыға күткен көпір жоспар бойынша биыл қазан айының соңында пайдалануға берілмек. Күршім, Марқакөл, Тарбағатай және Зайсан аудандарын Самар ауданымен және облыс орталығымен тұрақты байланыстыратын нысанның стратегиялық және әлеуметтік маңызы зор. Аймақтың көлік-логистикалық инфрақұрылымын жақсартатын көпірдің ұзындығы 1316 метр, ені 13, ал биіктігі 18 метр болмақ. Тәулігіне 20 мың көлікке дейін қатынайтын көпір үстінде екі жолақты жол салынады. Көпір салынса, тұрғындардың жолға кететін уақыты үнемделмек. Самар жақтан 18 километр, Күршім жақтан 1 километр кірме жолдар бар. Бәрлік ұзындығы көпірмен қосқанда 19,9 километр. Облышығыз жол шектеулі серіктестігі мекемесі, бұны салып атқан мекеме, және де бұның авторлық қадағалау, және техникалық қадағалау жұмыстары жүргізіледі. Жолдың сапасын және салып атқан көпірдің бүкір құрылыстарын, құрамдарының салып атқан материалдардың сапасын тексерледі. Көпірдің су астындағы тіректері 40 метрден астам тереңдікке кетеді. Жауапты мамандардың сөзінше, жұмысшылар да, техника да, қаражат та жеткілікті. Қазір жұмысшылар екі ауысымда жұмыс істеуде. Жауапты нысан болғандықтан, құрылыстың аяқталу уақыты мен сапасы мамандардың жіті бақылауында. Құрылыс жұмыстары кезінде ауа райы кедергі келтіреді. Тіпті қазірдің өзінде 10 минут бұрын тыныш болса, қазір жел соғып бастады. Жел екпіні 15 метр секундтан жоғары болса, жұмысты тоқтата тұруға тура келеді. Бұқтырма су қоймасы арқылы өтетін көпір құрылысының аяқталуы Шығыс Қазақстан үшін маңызды оқиға. Көпір қолданысқа берілген соң Шалғай аудандардағы ағайындардың бір-бірімен қатынасуы жеңілдемек. Қазір жұмыстар кестеге сай жүргізіліп жатыр. Қымбат Иманғалиева, Алтай Ақпарат.